Талдықорған қаласында Жақсыгелдин көшесі мен Жалайри даңғылын қосатын жол ашылды. Бұл күнде жастар бір шағын ауданының тұрғындары көптен күткен. Тұрғындар енді көлік кептелісінен құтылатын болдық деп отыр. Жастар бір шағын ауданындағы жол құрылысы 2021 жылы басталған. Қазір кезде 26 шақырым болатын 23 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осының негізінде Жақсыгелдин көшесі мен Жалайри даңғылы қосылып отыр дейді сала мамандары. Жақсыгелдин көшесі Жалайри көшесіне қарай ашылып жатыр. Бұл жол қауіпсіздік қамтамасыз мақсатында мына тұрғындарға кіріп шығуына қолайсыз болған алдында бұл жерде қазір мына жерге бағдаршам қойылды. Мына жол қазіргі таңда бір ақ слой салынған, келесі жылға бізде екінші слой және мына тротуар жаяу жүру жолдары салынатын болады. Бұған дейін Жақсыгелдин көшесі мен Жалайри даңғылын 150 метрдей бос жер бөліп тұрған, олардың арасын қосу керектігі жайлы ұсынысты Жастар бір шағын ауданы мен Өтіне ауылының тұрғындары біраз уақыттан бері айтып келген. Өйткені қарсы беттегі қала бөлігіне қатынау үшін қатар жатқан тар жолмен өтуге тура келетін. Ығы-жығы уақытта онда кептеліс болып, уақыт жоғалттық, немесе көлік соқтығысатын дейді олар. Мына Өтіне ауылдағы тұрған адамдардың барлығы риза болып жатыр. Міне жерден қазір үлкен проспект, міне жоғары жақтан төмен қарай светоформен сөз салады, шыға салады. Шыққанда кептеліс болмайды, светофорда міне жерде авария болмайды. Сондықтан мына жасағандарына мыңда бір рахмет. Осындай халықтың өтініштерін, талаптарын орындап тұрса билік өте жақсы болады деп есептеймін. Мұнан былай болашақ Көктем ықшам аудандарының тұрғындары бұл жолмен Өтіне ауылына тікелей қатынай алады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы.